Қостанайда сайлау учаскелері пандустармен жабдықталған. Мүгедектігі бар жандар үшін барлық жағдай жасалды. Облыс әкімінің тапсырмасымен сайлау учаскелерін паспорттау және оларды қолжетімділік картасына енгізу бойынша жұмыстар жүргізілді. Аумақты комиссияға жергілікті атқарушы органдардың мүмкіндіктері шектеулі адамдар туралы деректер берілген болатын. Осылайша интерактивті қолжетімділік картасына барлық сайлау учаскелері енгізілді. Облыс бойынша мүмкіндігі шектеулі азаматтарға кедергісіз орта жасалды. Мысалы, дауыс беру ғимараттарында дәл осындай пандус және де шақырту пәрмендері орналастырылған. Облыс бойынша барлығы 30 мыңға жуық мүгедектігі бар азамат тіркелген. Оның ішінде дауыс беру кезінде ерекше қажеттілігі бар азамат саны бір шама. Учаскелер пандустармен, түрлі тактильді көрсеткіштермен жабдықталған. Дауыс беруге келген Никита Журавлев Қазақстанда азаматтардың құқықтары сақталатынын және еш кедергі жоқ екенін атап өтті. Қостанайда мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін арнайы инватакси қызметі де ұйымдастырылды. Насчет инватакси. Әлеуметтік такси жалдап сайлауға арнайы келдім. Бұл қызметті бір тәулік бұрын тапсырыс беру қажет. Әрбір мүмкіндігі шектеулі азамат ғимаратқа кірмес бұрын оның қолайлығын бақылайды. Кірген бетте бұл ғимараттың қолайлы етіп жабдықталғанын көрдім. Тіпті дауыс беру кабинасының өзінде компьютер, көру мүмкіншілігі төмен азаматтарға трафарет қағазы қойылған. Сондай-ақ барлық учаскелерде тірек қимыл аппараты функциялары бұзылған сайлаушыларға, оның ішінде арбаға таңылғандарға ыңғайлы болу үшін жасырын дауыс беруге арналған кабиналар жасалды. Мүгедектігі бар адамдарға арналған бұрыштар жабдықталған. Бұл сайлауға қатысу біздің участықта 2762 адам тізім бойынша. Соның түске шейін бізде 35-40%-дай келді деді, уже дауыстарын берді. Бізде мұнда 10 шақты адам жұмыс істейді. Олардың барлығы да дәрежелері жоғары. Олар сертификаттаудан өткен. Онда ешқандай күмәніміз жоқ деп ойлаймын. Сондықтан да қарайтын адамдардың тізімі олар біздің алдын ала берілді. Сонымен қатар өңірде сурда аудармашылар да жұмыс істеді. Барлық учаскелер жұмыс істеуге ыңғайлы етіп тыңғылықты дайындалған. Үздіксіз байланыс, электр энергиясы, су, тұрақты телефон байланысы және қажетті техника мен резервтік қуат көзімен қамтамасыз етілген. Алия Құлтанова, Әлібек Султанов, Қостанай телеарнасы.